Сәлем, достар! Сіздермен бірге Қыздар. Бүгін промокодтар шығармақшымын. Дереу жазып жазып, қолдарыңызға қалам алып, жейтін пейтіндеріңізді алып алып отырыңыздар. Бірінші промокод, біріншісі, бірінші әрпі Е. Міне, астыңғы бет, астыңғы жағында көрініп тұр. Сол жерден құрастырып аласыздар, дәл сол жерге қойып қоямын. Достар, бізде көп видео шықпай кетті деп уайымдамаңыздар. Бір күн шықпаса, екінші күні екі үш видеодан түсіріп тастаймын. Достар, менің алдында мини конкурс жарияладым. Соған кіріп, видеоға қарап түсіндіремін. Сол жерден түсініп, мини конкурсқа қатысып кетіңіздер. Мини конкурстың несі 100 теңге, көтеріле келе 100 подписчикке жеткенде 200, 300, одан әрі 400 деп көтеріліп кете береді. Сондықтан достарыңыз шақырып немесе екі аккаунт болса, екі аккаунтпен де тіркеліп отырыңыздар. Достар, видеоны қалай жасасам болады дегендей сұрақ туындайды маған үнемі. Сондықтан комментарияға не туралы түсірейін, соларды айтып отырсаңыздар болады. Сіздерге менің видеоларым ұнаса, лайк басып жіберіңіздер және мини конкурсқа қатысып жіберіңіздер. Бар болғаны көп аз адам болмайды ол мини конкурста, сондықтан мини екенін біліп тұрысқан сияқтысыздар. Сондықтан мини конкурсқа қатысыңыздар. Міне, астында, міне, промокодтар шығып жатыр, қараңыздар. Осы видеоға лайк басып, көпсін, көптеген комментариялар жазып кетіңіздер. Соған қарай мен де конкурстар ұйымдастырып отырамын. Иә, достар, көптеген подписчиктерім айтады: «Неге видеолар түсірмейсің, аз түсіресің деп, қысқа түсіресің», – дейді. Сондықтан мен екі бөлімді сондай видеоларды жиі түсіретін боламын. Достар, енді подписаться ұмытпай, еңбекті бағалап кетіңіздер. Осы промокод неге апарады десеңіздер, бұл промокод эмоцияға апарады. Эмоция бояқ деген эмоция бар, сол эмоцияның промокоды. Бұл промокод бір күнге жарайды, сондықтан енгізіп енгізіп алыңыздар. Сіздермен бірге болған Қыздар, сау болыңыздар.